Мен бүгін сіздерге фокусты мақсатқа қоюды үйретем. Алла қаласа, мына мақсатты қалай, қандай критерийлер бойынша қою керек екенін отработать етіп жатырмын. Оны сіздерге беретін боламын. Оған дейін сіз өздеріңіздің мақсаттарыңыздың фокусты қалай бағыттау керек. Яғни біз үнемі қазір кезде былай қарап тұрсаң, Қазақстандағы адамдардың көбісі әйтеуір бір қарызы бар. Жоқ дегенде телефондарын қарызға алып алады, телефонды қарызға алып алады. Жоқ дегенде ас үйдегі бір құрылғыны кредитке алып алады. Ақырындап төлеймін деп кредитке алып алады. И содан кейін соның бәрін уайымдайды. Отырса да, тұрса да, жатса да, ұйықтаса да, ой Құдай, соны бекер алған екенмін. Қашан төлеп құтыламын, қашан берсем екен, осы қолыма ақша түссе болды, соны апарып бересем деп, қолына 5-10 теңге түссе, обязательно аппаратта лақ еткізіп қарызын бере салады. Сөйтеді де бүкіл фокусы, яғни фокус дегеніміз бүкіл зейін, бүкіл ой, бүкіл қиял, бүкіл қабылдау, барлығына адамда қандай процестер жүріп жатады, соның бәрі қарызға бағытталады. Яғни біздің фокусымыз сол қарызда. Анаған қарызбын, тезірек беріп тастасам екен деп зарплатасын алады да лақ еткізіп береді. Бір қандай да бір ақша түссе лақ еткізіп береді. Күйеу ақша келсе соған лақ еткізіп береді да не істерін білмей жүреді. Фокусты мақсатқа қойыңыздар. Егер шынымен де сол қарыздарыңыздан құтылғыңыз келсе, фокусты, яғни бүкіл зейініңізді, бүкіл зердеңізді, бүкіл түйсігіңізді, бүкіл қабылдауыңызды, барлығын, ойыңызды, бәрін сол мақсатқа бұру керек. Қарызға емес. Қарызды ойлай бергеннен, қарызды қиялдай бергеннен, қарызды айта бергеннен, конце концов, ол азаймайды. Керісінше, сіздің бүкіл энергетикаңызды жейді. Керісінше, қарызға қойған фокусыңызды аударып, бұрып, мақсатқа қарай бағыттасаңыз, мына қарызды көп ойламауға тырысыңыз. Әрине, оны құтылу керек, одан қарызды алғаннан кейін беру керек. Сіздің өзіңіздің жолыңыз ашық болу үшін алған қарызды міндетті түрде қайтару керек. Көп адамдар былай қателеседі. Қолға түскен ақшаны түгел қарызға беріп тастайды. Яғни қолында, мына қазақта оны деген ақшаның буы болады дейді. Қолында немесе шотында ешқандай ақша жоқ, панулям тұрғаннан кейін ол адамның энергетикасы түседі. Ол адамның бойында сенімсіздік болады, құлшынысы төмендейді, бір қорқыныш пайда болады. Міне осындай қорқыныш, ең бастысы қорқыныш қой, ары қарай не істеймін? Келесі айда квартплатаны қалай төлеймін? Ана баланың оқуын қалай берем? Немесе қандай да бір істеп жатқан жобама қалай ақша жеткіземін деп қиналмас үшін түскен ақшаның барлығын емес 50% ғана қарызға беріңіз. 50% қалтаңызда қалу керек, немесе шотыңызда қалу керек. Әйтпесе сізде қорқыныш, үрей пайда болады. Сіздің шотыңызда ақша жатқан кезде ғана сіз вдохновляться етіп, ары қарай сол қарызды құтылудың идеялары сізге келеді. Біз ана шотты тіпті қырғып, тазалап беріп тастаймыз. Одан кейін не істерімізді білмей, басымыз айналып, қай жаққа барарымызды білмей, тығырықтан шығатын жол таппай қаламыз. Міне, қарызды беру кезінде осы 50-50 техникасын міндетті түрде қолданып жүріңіздер. Беру керек, бірақ осы техниканы есте сақтау керек. Лақ еткізіп бәрін бере салу, енді тез құтыласыз қарыздан, бірақ сіздің ішіңізде үрей, қорқыныш, қандай да бір сенімсіздік пайда болады. Екінші, қарызды біз өте бір батпандай мынандай зілдей нәрсе қабылдаймыз. Ойбай, қарызбын деп айтқаннан көрі, сіздің ойыңызға қарыз екеніңіз түскен кезде бірден зейініңізді мақсатыңызға бұрыңыз. Мен осы жол мынаны істеймін, содан кейін анау 200,000 қарызымды төлей саламын. 200,000 қарызбын деп емес, 200,000 қарызымды төлей салам. Менің алдыма қойған мақсаттарым мынау. Енді сол мақсаттарымды жүзеге асырған кезде маған мынанша ақша прибыль келеді, яғни кіріс келеді. Мен оны 2 айда, 3 айда бітіп бөліп 200,000 қарызым бар, соны бере салам. Енді мен мысалға айтып отырмын, өздеріңіздің қарыздарыңызды солай ойлаңыздар. Сонымен бірге адам алдына мақсат қойған кезде оны анықтап жазу керек деп айтамыз, бірақ көп адамдар істей бермейді оны, жаза бермейді. Мына адамның санасында тұрған дүниені жазған кезде қағазға түскеннен кейін оның орындалуы жылдамдайды.
мақсат қойдыңыз ба, оны мынандай критерийлермен жазыңыз. Ең бірінші табыс деңгейіңізді міндетті түрде жазыңыз. Сіздер қазір қолдарыңызда қалам, қалам және қағаз болуы керек. Менің айтқандарымды түртіп алып отырыңыздар. Алла қаласа, ол мақсаттарды анықтауға арналған чек-листі мен сіздерге беремін. Ең бірінші табыс деңгейіңіз бір айда қанша болады, үш айда қанша болады, бір жылда және үш жылда қанша болатынын жазып қойыңыз. Екінші материалдық мақсаттар. Ол сіз тапқан ақшаңызды қайда жұмсайсыз? Үй алуға жұмсайсыз ба, машина алуға жұмсайсыз ба, немесе киім алуға, азық түлікке қаншасын жұмсайсыз, баланың оқуына қаншасын жұмсайсыз, мүмкін нететін шығарсыз, қандай да бір бизнес ашатын шығарсыз, сонымен бірге садақа беретін шығарсыз, соның бәрін прям жазып қою керек. Одан кейін екінші критерий сіздің денсаулығыңызға байланысты тапқан жаңағы ақшаңызды жұмсайтын мақсаттарыңыз, денсаулығыңызға байланысты. Ең бірінші, спорттың қандай түрімен шұғылданасыз. Енді спорт болғанда әйелдерге, қыздарға мен ұсынатын едім би. Бимен шұғылданыңыз деп. Бидің қазір неше түрі бар, керемет-керемет билерді билеуге болады сіздің өзіңіздің физикалық энергетикаңызды көтеру үшін. Физикалық энергияны көтеру бізге не үшін керек? Себебі адамның денесінде қан жылдам қозғалған кезде оның жүрегі жылдам қағады, тез-тез соғады, сөйтеді де адамның ағзасында эндорфин гормондары көбірек вырабатываться етіледі. Эндорфин гормондары көтерілгеннен кейін адам өзін бақытты сезінеді, эйфория состояниесінде жүреді. Неге сіздер мына тойға барған кезде, билеген кезде рахат боп, неге қылып келесіздер, топан су тобықтарыңыздан келмейтін, море по колено, екі қойың бір тиын боп келесіздер ғой, рахат ай деп. Неге? Себебі сіздің ағзаңызда қан жылдам қозғалды, биледіңіз, күлдіңіз, настроениеңіз көтерілді, сіздің ағзаңызда бақыт гормоны түзілді. Сол үшін мына денсаулыққа байланысты болған кезде міндетті түрде бір қандай да бір спорт түрімен шұғылданыңыз, әйелдерге арналған, немесе бимен айналысыңыз. Денеңіздің қандай болғанын қалайсыз? Дата болсын жазып қойыңыздар. Беліңіз қандай болады, иығыңыз қандай болады деген сияқты. Өзіңіздің салмағыңыз қандай болады деген сияқты. Соның бәрін жазып қойыңыздар. Қандай тағам түрлерін жейсіз? Сонымен бірге сізде күн тәртібі қандай болады? Нешеде тұрасыз? Нешеде таңғы асыңызды ішесіз? Нешеде түскі асыңызды ішесіз деген сияқты мелочь деген нәрсе болмау керек. Соның бәрін жазып қойыңыздар. Одан кейінгі келесі критерий ол өзіңізді дамыту. Яғни күніне қанша уақыт оқисыз? Кітап оқуға қанша уақытыңызды бөлесіз? Немесе менің вебинарларымды, семинарларымды, марафондарыма қатысуға қанша уақытыңызды бөлесіз? Қандай кітаптарды оқығыңыз келеді, прям тізімін жазып қойыңыздар. Қандай тренингке қатысқыңыз келеді, қандай тілді меңгергіңіз келеді, ешқашанда еш нәрсе кеш емес. Тіл меңгеру, қандай да бір мамандықты меңгеру, соның барлығын осы жерге міндетті түрде жазу керек. Одан кейінгі келесі критерий ол карьера. Сіз өзіңізді кім деп танисыз? Менде біз осы психологияны оқыған кезде бізге кәдімгідей нумерология деген сабақ жүрген болатын. Енді ол нумерологияны интернет арқылы былай-былай өзімде зерттейм, өзімде білем, соған бітіп нететін болсақ, сүйенетін болсақ, мен өзімді тапқан адаммын. Нумерология бойынша менің призванием адамдарға көмектесу, адамдарға ақыл кеңес айту, адамдарға оң жол көрсету, олардың өмірін өзгерту. Яғни сіз өзіңіз таптыңыз ба? Вот, пожалуйста, нумерологқа жазылыңыз. Егер керек болса, мен сіздерге керемет нумерологтардың нөмерін бере аламын. Сонымен бірге, өзіңіз кімсіз? Призванияңыз кім? Мына өмірге келген кезде сіздің фокусыңыз тек қана ақша табуда болмау керек. Сіздің фокусыңыз сізді кәдімгідей толыққанды тұлға қып қалыптастыратын осындай критерийлердің бәрі сіздің мына жағыңызда кәдімгідей жоспар болып жазылып тұру керек. Мысалы, мына тұрған мен, мысалы, Құралай болсам, сіз тұрған, мысалы, Аймансыз, мүмкін Гүлжансыз. Гүлжан, былай қаратай, адамдарға көмектесу керек, былай қарай, мейірімді ана болу керек, бақытты жар болу керек, сұлу келіншек болу керек, белім мынандай болу керек, дене бітінім мынандай болу керек, салмағым мынандай болу керек деген сияқты. Сонымен бірге, егер сіз Инстаграмда, немесе Инстаграмда өзіңіздің бизнесіңізді дамытып жүрген адам болсаңыз, қанша подписчигіңіз болуы керек, сонда жазып қойыңыз. Ал енді
Инстаграмда бизнес дамытпаған адамдар, вот туысқандарыңыз, қанша туысыңызбен жақын отношениеде боласыз, қанша подругаңыз болады, қанша жаңадан подруга іздеп табасыз, подруганы қай жерден іздеп табам деп бүйтіп ойланып отырсаңыздар, мен сіздерге айтайын, подруганым мына марафондарға қатысқан кезде менің қыздарым өздері бір-бірімен подружкана қала-қала болып подружка болып кетеді. Марафондарға қатысқан кезде бір толқындағы, бір ойды ойлайтын, қандай да бір әңгіме айтқың келсе, сенің ойыңды оқып қоятын адамдарды сондай жерден табасыз. Ал семинарларға барған кезде нетворкинг зонасы дейміз, семинарда үзіліс кезінде бір-бірімен танысып алу керек міндетті түрде. Семинарға барған кезде ең болмаса бір 5 адаммен танысып кетіңіз, номерін алыңыз, визиткасын алыңыз, немен айналысатынын сұраңыз, давайте бір-бірімізбен араласып тұрайық, көмек қолын созып тұрайық, бір-бірімізді жарнамалайық деген сияқты. Қазіргі заманның тренді ғой жарнама деген, жарнамалайық деген сияқты. Семинарға барған кезде сөйтіп танысып алыңыз. Тойға барған кезде тек қана күйеуіңнің бетіне қарап отырмай, тойға барғанда да танымайтын адамдармен танысып, олардың номерін алмасып, айналаңыздың бәрін жақсы адамдармен толтыра біліңіз. Вот семинарға, вебинарға, марафонға кірген кезде тек қана сабақ оқу емес мақсатыңыз, подругаларды іздеп табу болуы керек. Сонымен бірге сіз егер қандай да бір компанияда жұмыс істесеңіз, сіз қандай статусқа иесіз, болашақта қандай статусқа ие болуыңыз керексіз. Мысалы, жай мұғалім болсаңыз, мен осы жаңағы озат ұстаз деген қазір неше түрлі номинациялары бар ғой өздерінің, үздік ұстаз деген, немесе мүмкін біреулердің әгі командир болғысы келмейтін матрос болмайды дейді ғой. Бір жай ғана мұғалім мүмкін завуч болғысы келіп жүрген шығар, мүмкін мектеп директоры болғысы келіп жүрген шығар. Соның бәрін расписать етіп жазып қойыңыздар. Егер сіз не болсаңыз, медсестра болсаңыз, мүмкін сіз главврач болғыңыз келіп жүрген шығар. Соны жазып қою керек. Енді одан кейінгі критерий жанұя. Жанұяда вот қыздарға дейін, вот әлі тұрмыс құрмаған қыз болсаңыз да, қанша балаңыз болғанын қалайсыз, соны жазып қойыңыз. Жұбайыңыздың қандай болғанын қалайсыз, қандай қызмет, қандай ақша тапқан, үйге келетін табысы қанша болады, соның бәрін жазып қойыңыз. Ол не үшін оны жазып қоямыз? Өйткені біздің ойлаған ойымыз, біздің қалауымыз вселенная үшін бұлжытпай орындалуы керек заң. Бірақ кей кезде ол орындалмай қалады. Мен осы эфирдің соңында айтамын, не үшін орындалмай қалатын. Біз қалауымызды жазамыз, ойлаймыз, үйтеміз, бүйтеміз, неге орындалмай қалады? Құрлай ханым, вселенная деген адамды не ойлайды, соны деген өмірге әкеледі деп айтасыздар, психологтар, неге орындалмай қалады десеңіздер, осы нені эфирді соңына дейін көріңіздер, мен соңында айтамын. Егер сіз жанұяңыз болса, махаббатыңызды сіз қандай жолдармен жанұя мүшелеріне сыйлар едіңіз? Ең бастысы, оларға не бергіңіз келеді, осының бәрі жазылуы керек. Енді одан кейінгі критерий сіздің ойларыңыз, яғни сіздің принципіңіз. Мен принципиально, мысалы, принципиально ыдысты жумай жатпаймын. Мен принципиально үйді жаңағы, кстати, қыздар қазір ай толған уақыт қой, ай толып жатыр. Ай толып жатқан кезде әйел адам аймен тығыз байланысты. Әйел адам айдан энергетика алады. Аймен тығыз байланысты ма, сондықтан ай толған кезде біз үйдегі және мына санамыздағы, жан дүниеміздегі керек емес, не нужный нәрселерден арылуымыз керек. Біреу өкпелеп жүрміз ба, негатив ой ойлап жүрміз ба, үйде деген керек деп сақтап қойған лишний коробкалар, пустой коробкалар бар ма, соның бәрінен арылуымыз керек, лақтыруымыз керек. Одан кейін ай толған кезде терезенің әйнегін жалтыратып тұрып жүріп қойыңыздар. Ай толғанда космостан алатын энергетика әрбір отбасына неден кіреді? Терезеден кіреді. Мен терезені көрсетіп айтып жатырмын. Терезеден кіреді. Сол кіру үшін, толыққанды кіру үшін терезеңіз прозрачный, жып-жылтыр болып тұру керек, жалтырап тұру керек. Одан кейін үйдегі айналарыңыз, ол таптаза болып көрінуі мүмкін, бәрібір бетінде пыл болады, бетінде чаң болады. Соның бәрін осы айтылған кезде міндетті түрде жуу керек та, таптаза қып жуу керек та. Енді жаңа ай басталған кезде бағанан бері менің айтып отырған критерийларым бойынша жоспарларыңызды құру керексіздер. Бірінші, жоспар құруға өздеріңізді дайындайсыздар.
Сонымен бірге сіздің өзіңіздің ұстанымдарыңызды айттық. Одан кейін қорқынышты қалай жеңіп шығасыз? Сіз осы мақсаттарды қойған кезде қандай да бір қорқыныш пайда болады. Сол қорқыныштарды жазыңыз. Мына қорқыныш пайда болды, мына қорқыныш пайда болды, мына қорқыныш пайда болды. Енді ол қорқыныш не үшін пайда болады, соны айтайын. Ол естественный, қалыпты жағдай. Адамның қандай да бір мақсат қойған кезде қорқыныш пайда болуы қалыпты жағдай. Сіз мысалы ұяламын дейсіз. Сонымен қорқыныш пайда болады. Қаяқтағы ақша олсаған. Жоқ қой ондай ақшаң. Қайдан табасың оны деген сияқты бір қорқыныш пайда болады. Мынандай бизнес ашам. Ой, қой, анау сөйтіп бизнес ашам деп нетіп қалған, разорить етіп қалған, басың бәлеге қалады, үйтесің, бүйтесің, сөйтесің деген бір қорқыныштар келеді. Бұл қорқыныштардан қорқпау керек. Қорқыныш негізі, әрбір қорқыныштың өзінің түпкі жағында сізді қорқыныш деген қорғау деген сөзден шыққан. Сізді қорғайтын бір ниет болады. Қорғайтын, сізді қорғақсы кеп тұр. Яғни сіздің жаңағы арандап қалмауыңызға, банкрот болмауыңыздан бүйтіп қорғап тұр да. Енді сол қорқыныштың қорғақсы кеп тұрған несін, энергетикасын сіз өзіңізге пайдалы нәрсеге айналдыра аласыз. Сол қорқыныш келген кезде негіз негатив ойлар арқылы келеді. Негатив, қараңыздар қыздар, мен сіздерге важный дүние айтып отырмын. Жазыңыздар. Қорқыныш, стрелка бізді қорғайды. Стрелка. Ол жаман ойдан келеді, пайда болады. Стрелка. Жаман ойды жақсы ойға айналдырамыз. Позитивный ойға айналдырамыз. Позитивный ойға айналдырған кезде сізге бір идея пайда болады. Ой пайда болады. Новый бір ой келеді. Сол ойды табасыз. Сол ойдан ары қарай әрекет жасайсыз. Сонда сіздің мақсатыңыз орындалады. Алдыңызға қойған арманыңыз орындалады. Одан кейін сіз алдыңызға мақсатты бақыт, бағдаулет, сонан кейін финансовый независимость, қаржылай тәуелсіздік деп қоясыздар ғой. Соның бәрі сізге не үшін керек екенін жазыңыздар. Просто керек, керек, керек деп емес, не үшін керек екенін жазыңыздар. Сонымен бірге біз просто анау керек, мынау керек деп суетамен жүре беретін болсақ, мына өмірдегі өзіміздің керемет тұлға екенімізді, мына өмірдің қандай да бір бөлшек екенімізді, сол өмірден біз наслаждаться етіп, удовольствие, яғни ләззат алу керек екенін сезін алмай қаламыз. Өмірден ләззат алу үшін, қандай да бір рахат сезімде жүру үшін, вот өзіңді королева, женщина на миллион, изобильная женщина, яғни дәулетті, берекелі, бақ дәулетті әйел сезіну үшін міндетті түрде қыздар саяхаттау керек. Ең жоқ десе, анау Америкаға баратын ақшаң жоқ болса, көрші ауылға барыңыз. Мысалы, бір ауылда тұрсыз ба, көрші ауылға туыстарыңыздың үйіне шақырмаған кезде просто кәдімгідей жоспар құрып қыдырып барыңыз. Немесе аудан орталығына барыңыз. Немесе сіз бір қалада тұратын болсаңыз, екінші қалаға шыққанда жұмысыңыз жоқ болса да, жоспар құрып, бір біз деген әгі той жасаса бірдеңкеге әйтеуір суетамен барамыз да қайтамыз, просто саяхаттау үшін келесі бір қалаға барыңыз. Алматыда тұрсаңыз, Шымкентке барыңыз. Жап жақын ғой, кешке жақын пойызға отырсаңыз, ертең Шымкентте боласыз. Барыңызда бір жақсы жерге тоқтап, өзіңізді бір керемет саяхатшы сезініңіз. Ол сіздің болашақта Америкаға, Францияға, Германияға саяхаттауыңызға алғашқы шарттарыңыз. Біз анау Америкаға барам деп мақсаттарымыз жазбаймыз, ол орындалмайды. Неге? Өйткені біз деген, біздің түйсігіміз дайын емес оған. Америкаға барам дегеннен қорқып кетеді ол. Қайықтағы Американы көрші ауылға бара алмай жүрген кезде деп қорқып кетеді де, сізді бүйтіп банға жібереді, заблокировать етіп тастайды. Сол үшін ақырындап, ақырындап, ақырындап нәрсені, әр нәрсені неден қарапайымнан күрделіге қарай жүре білу керек. Жылына неше рет қыдырасыз, соңында жоспарлаңыз. Жылына неше рет көрші ауылға барасыз, немесе жылына неше рет көрші қалаға барасыз. Немесе қазір деген шетелге спокойно шығып жүрген қыздар бар, жылына неше рет шетелге шығасыз, соның бәрін жоспарлап қоятын болсаңыздар, супер-пупер болады. Ал енді достар, мен сіздерге жаңа айттым. Не үшін біздің жоспарлаған жоспарларымыз орындалмайды? Соны айтып берейін сіздерге. Себебі, ең бірінші, біздің ойлаған ойымыз, армандарымыз, қойған мақсаттарымыз, ол Вселенной үшін заң. Заң. Ол орындау керек сізді. Неге ол орындалмайды? Заң болса, мысалы,
біздің Қазақстан Республикасында конституциямыз бар ғой, оны орындамасақ біз деген жауапқа тартыламыз. Неге ол орындалмайды? Неге ол заңдылық болса, әлем менің қалауымды орындамайды? Оған себеп, мынандай себептер бар. Өзінің бір нелері бар, критериялары бар. Не үшін орындалмайды? Сіздің сол алдыңызға қойған мақсатыңыз просто жазыла салған өтірік нәрсе болуы мүмкін. Әйтеуір банальный, анау подружкаңнан естейсің, мынау подружкаңнан естейсің, мынау семинарға қатысасың, анау вебинарға қатысасың да сол жерден естіген, үйту керек, бүйту керек дегенге просто мынау жан дүниеңізден шыққан жоқ та, просто бүйтіп жаза салдыңыз. Солай болса орындалмайды. Ол адам кәдімгідей отырып, прям бір күнді арнап өзіне, есіктерден жауып алып, ешқандай сот күні өшіріп тастап, жаңа менің айтқан критерийлермен жазатын болсаңыз, ол сіздің ішкі жан дүниеңізден шығады. Прям ішкі жан дүниеден шығып жазылу керек, жалған болмауы керек. Сонымен бірге сіз де егер не болады, өзіңіздің не дейді ғой, қарсы тұруыңыз, ішкі жан дүниеңнің қарсы тұруы, немесе сыртқы факторлардың қарсы тұруы, иә, сіз қандай да бір мақсат жазсаңыз, жазып жатырсыз, ақылмен, яғни зердемен жазып жатырсыз, ішкі жан дүниеңізде бір нәрсе, қой қаяқтағы, нені айтып тұрсың сен деп сөйтіп тұрса, онда ол орындалуы қиын болады. Сіздің ішкі жан дүниеңізде соны қалап тұру керек, қалап үйрену керек, доверять ету керек. Өзіңізге доверять етпейсіз, значит. Егер сіз қандай да бір саяхатты қалап тұрсаңыз, құралай ханым жаз деді ғой, жаза салайын әйтпесе, қаяқтағы маған қор болған Франция, маған қаяқтағы қор болған Германия деп отырсаңыз, уже мына жағыңызда сізге қарсы тұру, өзіңе сенімді емессің, өзіңе сенбеу, не осындай жағдайда сіздің армандарыңыз орындалмайды. Одан кейін білімсіздік. Мен ылғи айтамын, любой проблема білімсіздіктен шығады. Сіз егер сатушы болсаңыз, товарыңыз өтпей ма? Сату жөнінен білімсізсіз. Күйеуіңіз екеуіңіздің, яғни байыңыз екеуіңіздің араларыңызда қарым қатынасыңыз нашар ма? Еркектің психологиясын білмейсіз, одан сауатыңыз төмен. Білімсізсіз. Енеңіз сізді ұнатпай тұр ма? Енеңіздің көңілін таба алмайсыз ба? Оған ене кінәлі емес. Сіз адамдармен қарым қатынас жасауды білмейсіз. Өзіңіздің анау эгоизміңіз, мынау сасық кеудеңіз айналаңдағы адамдардан өзіңді сен биіксің дейді да, сен өзіңді биікпін деп мұрныңды көтеріп, тұмсығыңды көтерген сайын анау адамдар сені қабылдамай бастайды. Сол үшін сіздің адамдармен қарым қатынас жасауда сауатыңыз жоқ деген сөз. Ал енді армандар жазуда, қандай да бір жобаларды іске асыруда өзіңіздің подсознаниеңізге қойған бағдарламаның тез орындалуына жол көрсететін біліміңіз жоқ болса, онда мың жерден 10 рет қайталап жазып шығыңыз, орындалмайды. Енді қараңыздар, Алла қаласа, осы сауатты түрде қалай арманға қол жеткізу керек, сауатты түрде қалай бизнесті бастау керек, сауатты түрде өміріңді қандай ғып керемет құрастыру керек, мақсаттарыңызға қалай жол ашу керек, оның барлығы қыздар Алла қаласа осы понедельник күні басталатын менің табысты леди бір айлық марафонымда оттыды түсіндірем. Сіздерге қазірдің өзінде глобальный нәрселерді айтып жатырмын, ал ол кезде сіздер вообще қазір айсберг бар ғой, айсбергтің төбесіндегі нәрсені ғана көріп тұрсыз. Айсберг мына теңіздің ненің үстінде тұрған кезде, мұхиттың үстінде тұрған кезде бір кішкентай ғана төбешік сияқты болып көрінеді, ал оның түпкі жағында үлкен алапат не жатады ғой, мұз жатады ғой. Дәл сондай сіз айсбергтің төбесін ғана көріп тұрсыздар. Менің сол бір айлық марафонымда сіздер сол айсбергтің түпкі түп жағындағы дүниенің бәрін қопарып, бүкіл өміріңізді зерттейсіз, өміріңізге нәтиже әкелесіз. Сонымен бірге қыздар, сіз қарама қарсы жаңағы ішкі жан дүниеңізде сізге мынандай не келетін болса, айтқан нәрсеңе ой деп ішкі жан дүниеңізде қайшы бір пікірлер пайда болса, онда сізде өзіңізге деген сенімділік жоқ. Одан кейінгі ең соңғы критерий, сіздің алдыңызға қойған мақсатыңыз экологичный болмаса, яғни адамдарға зиян келтірсе. Адамдарға зиян келтірсе, адамдарға
қандай да бір сіздің жасаған дүниеңіз не келтірсе. Сіз мысалы спиртноймен сауда жасайтын адамдар болады, бұл адамдарға зиян. Қаншама әйелдің көз жасы төгіледі күйеуі ішкен кезде, баласы ішкен кезде аналардың көз жасы төгіледі. Бұл экологичный емес. Одан сіз көп ақша бетіп табуыңыз мүмкін, бірақ күндердің күнінде сол сіздің желкеңізден шығады. Сол үшін қандай іспен айналысардың алдында экологичный, чистый нәрсемен айналысуға мән беріңіздер. Ол өте маңызды дүние. Экологически чистый, яғни адамдарға зиян келтірмейтін сіздің мақсатыңыз, оған Вселенныйда өзінің печатын күштілеп қолын қояды, ол тез орындалады. Сонымен бірге адам қарыздан құтылу үшін, бағана айттық қой, фокусты қарызға емес, табысқа қою керек деп. Сіз таңертең тұра салған кезде қарызымды қалай құтыламын, қарыздан қалай құтыламын деген аффирмация айтпаңыз. Біз қайталап айта беретін нәрсе ол бізге аффирмация болады. Сіз мен табыстымын деген аффирмация айтыңыз. Мен табыстымын, мен бай қуаттымын. Немесе ұлыңыз қарыз болып, белшесінен қарыз болып, не істерін білмей жүрсе, ананың тілеген тілегі өте тез оңай орындалады. Өйтіп жүрсе, сіз былай деңіз, мен табысты бай қуатты баланың анасымын. Яғни сіздің айтқан аффирмацияңыз бірінші жақта болу керек, өзіңіздің атыңыздан болу керек. Менің балам табысты бай қуатты емес, керісінше сіз айтқан кезде мен табысты бай қуатты баланың анасымын. Күйеуіңіздің жолын ашқыңыз келсе, күйеуіңіз қарыздарынан құтылған қаласаңыз, мен табысты, бай, қуатты еркектің әйелімін. Түсіндіңіздер ма? Бірінші жақта, яғни сіздің өзіңіздің атыңыздан айтылуы керек аффирмацияларыңыз. Мен неде бүгіннен бастап, историяда күнде сіздерге аффирмация жіберіп жүрем деген шешім қабылдадым. Яғни рубрика болады историяда. Сол рубриканы күнде, таңертеңгісін көріңіз, сағат 10-да салам, Алла қаласа, орныңыздан тұрғаннан кейін көріп алыңызда, соны күні бойы бірнеше рет айтып жүріңіз. Келесі күні басқасын саламын, соны айтасыздар. Менмен бірге женщина на миллион, изобильная женщина, бақ дәулетті, дәулетті әйелге айналатын боламыз. Біз әйелдер мен еркектердің жалпы екі началасы болады. Мужская энергия, женская энергия деп жатамыз, е? Келесі тікелей эфирді осы тақырыпқа арнаймын. Менмен бірге боласыздар. Алла қаласа, жексенбі күні. Ал жұма күнгі болатын сабақ, вебинарымыз, ол ақша потогын ашу, қарыздан құтылу.